Тұрғындар тарапынан түскен өтініш арыздарды облыс әкімі Құмар Ақсақалов азаматтарды қабылдау барысында қарады. Жерлестеріміздің бірі үй кезегі бойынша базада ақау бар екенін айтса, енді бірі салған баспанасына апаратын жолдың жоқтығын айтып келген. Өңір басшысы тұрғындардың өтініштерін тыңдап, жауапты органдарға мәселелерді шешу жолдарын қарастыруды тапсырды. Алғаш болып облыс әкіміне өз базынасын қала тұрғыны Марат Нұрқанов жеткізді. Азамат 2014 жылы орман шаруашылығы кентінен 10 сотық жер сатып алыпты. 2015-те баспананың іргетасын қалап 2 жыл бұрын қоныс тойын тойлаған. Алайда дәл осы үйіне апарар жол жоқ. Салдарынан басқа да коммуникацияны тартуға мүмкіндік болмай отыр. Сөйтсек кедергіні Вилледж СК серіктестігі келтіруде екен. 2014 жылы Вилледж СК кезінде жерді сатып алады. Олар сатып алып, жерді бөлген, бөлгенде жерді бөлгенде, мына 14 жылы бекіткен план застройки деген құжат бар, соған қарамастан бөлгенде өздерінің ойымен соны бақылау алмай солай бөлген. Ол бөлгенде біздің жаңа айтып кеткенде жолды да соның ішіне жерді жекеменшік қылып кіргізіп кірген ішіне сол жер болған. Соны бөлгенде жаңа план застройки Куйбышев-Келесполь 14-ті бекіткен соны қалалық әкімдікпен бұл мәселе 2020 жылдан бері қарастырылуда. Учаскелерді қайтару үшін жергілікті билік сотқа да жүгініпті. Бұл ретте серіктестік өз кінәларын мойындамайды. Себебі компания 2016 жылы сәулет бөлімімен шығарылған қарарға сүйеніп, жерді емденіп алған. Алайда бұл құжат қалалық әкімдікпен бекітілмепті. Яғни заң тілімен айтқанда еш күші жоқ. Бұны бүлдіріп атқан азаматтарды табу керек. Олжас Нұрланович, бүлдірген кім? Одан кейінгі әкемат, қаланың әкематы болса, немесе управление болса, осы азаматтар осы ситуацияны дұрыстау керек. Масқара емес пе, мынау планы бар, сол жоспарда жол салыну керек еді. Жабылған қазан жабулы күйінде қалмайды. Аймақ басшысы проблеманы тез арада бір жақты етіп, жауапты тұлғаларды табуды жүктеді. Келесі болып Құмар Ақсақаловқа өз мәселесін петропавлдық Анна Белова жеткізді. Нәзік жанды жетімдер санатына жататын жиені мемлекеттен берілетін пәтерден құрғалама деп алаңдаулы. 2019 жылдың 1-ші қаңтарында кезекте ол 207-ші болып тұрды. Тура бір жылдан кейін кезек жылжып ол 196-ші болды. 2021-дің шілдесінде жиенім 128-ші орынға тұрақтады. Ал 2 аптадан соң жиенімнің кезегі қайтадан кейінге жылжып 149-ші болып қалды. Бұл ретте қала әкімі Болат Жұмабеков уайымдаудың қажеті жоқ дейді. Сенная көшесі бойындағы 2 үйді тапсырып, жетімдер санатындағы 65 адам баспаналы болды. Бірақ оларды базадан шығарып үлгермеді. Қазір тізімді әкімдік емес, министрліктегі орталық орган жүргізеді. Сондықтан бізге аталған азаматтардың есімдерін қайтадан базаға енгізіп, қайта шығаруға тура келді. Наурыздың 15-20 аралығында бәрі орнына келеді. Құмар Ақсақалов алдағы уақытта мұндай түсініспеушілікке жол бермеу қажеттігін айтты. База ақаусыз жұмыс істеуі тиіс.